Елордада түп-төркінін төрге оздырған Маңғыстау атты көрме ашылды. Мұнда еліміз тәуелсіздік алған жылдардан бергі өлкенің дамуы археологиялық жұмыстар мен өңірдің өзіне сай қолданбалы өнері көрсетілген. Маңғыстау облысының күндер аясында ұйымдастырылған көрмеде қазақтың заңғар жазушысы Әбіш Кекілбаевтың өмірі мен шығармашылығынан сыр шертетін арнайы тақырыптық экспозиция да бар. Бұл көрменің шындығында жүгі өте ауыр. Қазақстан Республикасының 25 жылдық мерейтойының қарсаңында болғандықтан бүгінгі көрмеде ең бірінші біз осы Қазақстанның егемендігімен бірге келген мәдениет саласындағы үлкен өрлеулерге арнадық. Соның ең біріншісі мынау Маңғыстау өңіріндегі 362 әулиелі мекендегі ең алғаш қалпына келтірген үлкен ескерткіш ұлы бекет атамыздың жер асты мешіті болатын, ұлы сұраның пір бекет дейтін, жеті планшеттен тұратын жақсы көрме жасақталған болатын көрімді көрме. Бүгінгі біздің Маңғыстау облыстық музейінің көрмесінің беташары осы бекет атаға арналған көрмемен басталады.